Армысыздар ағайын, эфирде өңір жаңалықтары, студияда Қанат Айтбай. Бүгінгі жаңалықтар облыс орталығынан Шалғай орналасқан берекелі Бейне аудандағы Сыңғырлау ауылынан болмақ. Әдеттегідей алдымен ауылдың білім беру мәселесіне тоқталамыз. Сыңғырлау мектеп балабақшасы кешені осыдан 5 жыл бұрын күрделі жөндеуден өткен еді. Ал кадр мәселесін шешу бағытында дипломмен ауылға бағдарламасы шарапатын тигізуде. Аталған бағдарлама аясында жұмысқа тұруға ниетті мамандардың қатары жыл санап көбейіп келеді. Рая Құттығылова дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша еңбек жолын бастады. Мектепті үздік тамамдаған ол Халел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің білім грантын жеңіп алып, армандаған мамандық иесі атанады. Қазір өзі білім алған мектепте ағылшын тілі пәнінің мұғалімі. Жас мамандарға толықтай жұмыс жасаймын десе толықтай жағдай жасалған. Оның бір дәлелі мектебімізде интернет жүйесі ақпараттық технологиялармен қамтамасыз етілген толықтай өзіме жұмысым ұнайды. Осы мектебімдегі ұстаздар, алдындағы өзімнің ұстаздарым білім берген маған жақсы оқытудың технологияларын, методикаларын үйретіп, көмектесіп тұрады. Ауылда осы жобаның шарапатын көріп отырған Рая секілді тағы 2 жас маман бар. Олардың барлығы мемлекет тарапынан алғашқы көтермелеу ақысын алған, тіпті пайсыз несе беру арқылы пәтер алу мәселесі де оңтайландырылған. Жалпы білім ордасы жас мамандармен қатарын толықтыруға ниетті. Өйткені 118 оқушы білім алатын мектепте мамандар тапшылығы сезілмей қалар емес. Мұнда 24 ұстаз қызмет етеді. Айта кетейік, білім ордасының іргесі 1987 жылы қаланған, 2009 жылы күрделі жөндеуден өтіп, материалдық техникалық базасы жаңартылды. Компьютер сыныбы келді биыл оқу жылына. 12-1. Барлығы да интернетке қосылған қазір. 13 компьютерде жұмыс жасап тұр. Сосын спорттық құрал-жабдықтар алдық 750 мың теңгеге. Сосын медициналық кабинетіміз бар. Оған да 185 мың теңгеге құрал-жабдықтар алып толықтырдық онда. Мектеп асханасында бірінші сыныптың 7 оқушысы, сосын аз қамтылған жанұяның семьясынан 15 оқушы бір мезгіл ыстық тамақ ішеді. Мектеп жанында кітап қоры 1160-қа жететін кітапхана жұмыс жасайды. Тұрғындарға ғасырға жуық қызмет көрсетіп келе жатқан рухани ордада түрлі тілде жазылған 150-ден астам автордың кітабы сақталыпты. Тіпті сирек басылымдар қорда жасақталған. Мұнда батыс классикалық әдебиет мен орыс ғалымдарының бай туындылары, қазақ зиялыларының еңбектері сөрелерде тізілген. Сондай-ақ зейнеткерлер жергілікті республикалық басылымдардың ай сайынғы санын осы жерден келіп оқып тұрады. Ауылымыз кішкентай болған менен оқырмандарымыз жақсы. Негізгі оқырмандарымыз мектеп оқушылары, зейнеткерлер де бар, оның ішінде мемлекеттік қызметкерлер барлықтары со келіп, кітап оқып, керекті материалдарын алып жатады өздеріне. Кітапқана киелі мәңгілік парасаттың ғимараты дегендей, біздің есігіміз қашанда ашық, келіңіздер. Шағын ауылда балабақша мәселесі де оңтайлы шешілген. 2009 жылы балапан бағдарламасы бойынша 50 орындық жаңа бөбекжай ел игілігіне беріліпті. 35 бүлдіршін 2 топта тәрбиеленуде. Кең әрі жарық бөлмелерде бүлдіршіндердің сапалы тәлім тәрбие алуына мүмкіндік мол. Бөбекжайдың ашылуымен 15 тұрғын тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Қазір ауылымыздағы барлық балабақша жасына дейінгі балалар тәрбиелену үстінде жылдан жылға балабақшаға деген сұраныс артып келе жатыр. Бұл балабақша дегеніміз жас ата-аналарға үлкен көмек. Тәрбиеленушілерге сапалы білім, саналы тәрбие беруде біз болашақта да өз еңбегімізді аямаймыз. Бала біздің болашағымыз, сол балалар үшін аянбай қызмет етуге әрқашанда дайынбыз. Болашақта бөбекжайда тәрбиеленетін бүлдіршіндердің саны артуы ықтимал. Өйткені соңғы жылдары елді мекенде туу көрсеткіші еселеніп отыр. Мұндай жағдайға жергілікті билік мәселені ушықтырмай шешуге дайын екендерін жеткізді. Әсел Тұмашқызы, Сағындық Нарқов, Беркінбай Қарабаев, өңір жаңалықтары. Болашақ ұрпақтың бойына білім мен тәрбие нәрін сіңіріп отырған ұстаздар қауымы ел президентінің жыл сайынғы жолдауына асыға күтеді. Мемлекет басшысының биылғы «Нұрлы жол, болашаққа бастар жол» атты жолдауын барша қазақстандықтармен бірге қалт жібермей тыңдаған сыңғырлаулық мұғалімдер де жаңа экономикалық саясаттың мазмұнына үн қосты.
Биылғы жолдау жылдағыдан ертерек жарияланды. Елбасы 2007-2009 жылдардағы қаржы қыспағын еңсерген тәжірибені алдағы уақытта да тиімді пайдалануымыз қажет екен қадап айтты. Ол әлемдік нарықтағы бағаның құлдырауының өзі ұлттық қордағы қаражатты жарататын кез келгенін білдіретін жеткізді. Қазіргі экономикалық жағдайымызды осы тұрақты қалпында ұстап тұру, өзіне төмендетпеу себебі қазір бүкіл әлемде дағдарысқа ондайға бір бейім беріп келе жатырған сияқты. Соны түсіндіріп, сосын енді осы халқымыздың әл-ауқатын төмендетпеу керек. Сол уақытта жақсы-жақсы шаралар қабылдап жатыр. Енді ол үшін техникалық, экономикалық жағымызды тұрақты ұстауымыз керек. Соған күш салды. Енді баяғыда көрегендікпен жаңағы ұлттық қор жасады ғой. Енді соның пайдаланатын мезгілі жетті деді. Соның ішінен керек бағытта көптігін қаржы жұмсап, соны тапсырып атыр. Осы денгейде ұстауға. Енді осы дағдарыстан шығудың амалы ғой бәрі. Алда уақытта тұрғындардың пәтерді жалға алып, кейін сатып алуға мүмкіндігі болады. Осы мақсатта мемлекеттен 180 миллиард теңге қосымша қаражат бөлінеді деп жоспарланып отыр. Демек, халықтың жеңілдікпен баспанаға ие болуына мүмкіндік мол. Мына жастарға да көмек, жақсы бір бағытта көмектер жүріп жатыр. Оған жоспарлап отыр. Енді үй беру жөнінде, үймен қамту жөнінде жеңілдікпенен. Сол жөнінде де көптеген жоспарлары бар елбасымыздың. Соны енді қазіргі жастарымыз пайдалану керек. Оқу керек, мамандық алу керек. Сосын енді сол жаңағы өздерінің тиісті бағыттары бойынша көмегін, мемлекеттің көмегін алу керек, сол бағытта жұмыс істеу керек. Енді ол жаңағы мемлекетіміздің басшысының жоспарын орындау үшін халық көмектесу керек қой. Түсінгесін, жұмыс істеу керек. Жұмыс істемейтін аспанын маған бер деп отыруға болмайды. Сондықтан барлығы оқушы болсын, жұмысшы болсын, интеллигент болсын, осы бағытта соны қолдап жұмыс жасауымыз керек. Ендігі міндет нұрлы жол болашаққа бастар жол жолдауындағы тапсырмаларды мінсіз орындау болып табылмақ. Әсел Тұмашқызы, Сағындық Нарқов, Беркінбай Қарабаев, өңір жаңалықтары. Жалпы Бене ауданындағы білім саласын тарқата кетсек, кейбір мектептерде оқушылар кешегіге дейін 3 ауысыммен оқып келді. Өткен оқу жылында 624 орындық сан мектебінің ашылуы бұл мәселені оңтайландырған болатын. Дегенмен Атамекен орта мектебінің оқушылары әлі де 3 ауысыммен білім алуға мәжбүр. Аудан әкімінің орынбасары Кенжеғали Машырқовпен жүргізген сұхбат барысында бұл мәселенің алдағы уақытта шешімі табылатынын айтылды. Кенжеғали Сағидоллаұлы, халық саны артып келе жатыр екен айтарлықтай. Енді мектеп балабақша мәселесі қалай шешіліп жатыр? Қиындықтар бар ма осы салада? Енді қиындықтар бар бір қатар. Ауданда қазір 19 балабақша бар, ауданда 11 елді мекенде 25 мектеп, орта мектеп бар. Бізде тек 3 ауысымды мектеп, осы Бене селосындағы Атамекен орта мектебі. Оған біз келесі жылы амалшылық болса 175 орындық қосымша құрылыс нысанын салайын деп жатырмыз. Және де оған қосымша 9 орындық жаңа мектептің құрылысын бастаймыз. Балабақша салуда да біз жылда жақсы құрылыстарын салып жатырмыз. Биыл 80 орындық балабақшаны пайдалануға берсек, 140 орындық екі балабақшаның құрылысы қазір жүріп жатыр, келесі жылы аяқталады. Сонымен балабақшаның да мәселесі шешіледі деп есептейміз. Қазір кезекте 1084 бала балабақшаның кезегінде тұр. Биыл пайдалануға берілген 3 тілді балабақша, 80 орындық балабақша, бұл 3 тілді қазақ, орыс, ағылшын тілінен қамтит. Бұл әрине аудан, шалғайда жатқан аудан үшін біз үшін үлкен маңыз бар балабақша. Осындай балабақшаны біз жалпы болашақта көбейтуіміз керек. Осымен қатар екі жекеменшік балабақша, бір 25 орындық, бір 50 орындық балабақша қазір жұмыс жасап тұр. Ауданда білікті мамандар қатары қалай? Жыл сайын бітіріп келетін түлектер бізге келіп, біздің ауданда жұмыс жасауға қаншалықты қызығушылық білдіруде? Енді қазір ауданымыздағы жастардың көбісі мамандықтары мұнай саласы мен мұғалім саласын бітіріп келіп жатыр. Ол мамандықтар толды. Бізге жетіспейтін мамандықтар қазір осы дәрігер
медицина жағынан дәрігер мамандар жетіспейді. Яғни гинекология жағынан, басқа да врачтар жағынан бізде 30-ның үстінде врач жетіспейді бізде. Енді ауданда медицина саласының жетіспеуі, бұл әрине ауданға жастардың қазір ауылдық жерге келмеуінен болып отыр. Сол үшін осы аудандық медицина саласының қызметкерлері жылда Ақтөбеге, Алматыға медициналық оқу орындарына барып, келісім бітіретін түлектермен келісім шарт жасап, ауданға шақыру жұмыстарын жасап жатыр. Яғни былтырдың өзінде сол ауданға 49 жас маман тұрғын үй кредитін алып келген болса, қазір биылғы жылы 10 айында 35 жас маман тұрғын үй кредитін алып осында орналасты. Ол тек медицина саласы емес, барлық салаға да осы мұғалімдері бар, басқа салалар бар, бәріне осылай орналасты. Жастар практикасымен де жастарды көптеп жұмысқа орналастырып жатырмыз. Қазір 181 жас маман уақытша жұмысқа қабылданды. Сонымен қатар ішкі істер саласы бойынша мамандар жетіспейді бізде. Қазір 17 учаскелік инспектор жол патрульдік полициясына 54 адам жетіспейді. Қазір енді сол мамандықты шешуге облыстық ішкі істер департаментіне хат бердік. Осы ішкі істер біздің аудандық ішкі істер бөлімін осы толық мамандармен қамтуға. Енді жетіспейді деп ойлайсыз? Ішкі істерге қызығушылық жоқ па? Қызығушылық жоқ бірінші жастар арасында, сосын екіншіден біздің ауданды ауданнан жалпы көбісі жаңа айтып отқандай мұнай саласына қарай кетіп қалады екен де, юристтер аз екен бізде шыққан қазір. Сосын басқа жерден келуге біздің ауданды Шалғай ауданға болып есептейді де, келгісі келмейді көбіне. Енді аудандағы осындай жетіспейтін мамандықтарға біз сұраныс жасап отырмыз. Жалпы есігіміз ашық біздің. Келем деген маманға, дәрігер болсын, мұғалім болсын, қай сала болсын, келген адамға біз тұрғын үй алуға көмектесіп, кредиттерін беріп сондай көмектер жасаймыз, біз шақырамыз және. Ауданда әлеуметтік аз қамтылған отбасыларды тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі қалай шешілуде? Енді ауданда тұрғын үй бағдарламасы бойынша соңғы 5 жылда біз 200-дей квартираны пайдалануға бергіздік, 200 квартираны. Оның ішінде бұл үш топқа бөлініп беріледі. Бюджеттік мекемелердің қызметкерлеріне кезекте тұрған, әлеуметтік аз қамтылған топтарға, үшінші авариялық үйде тұрып жатқан азаматтарға осы кезегімен пропорционалды беріледі. Сол кезектігімен 200-дей үйді пайдалануға бердік. Енді оның ішінде бюджеттік мекеменің алғандар саны 2013-те 36 семья алса, 2012-де 36 семья алса, 2013-те 21 семья қоныс тойларын тойлады. Авариялық үйден 12 үй алды. Басқасы әлеуметтік аз қамтылған топтарға берілді. Мысалы 2012 жылы 47 квартира пәтер әлеуметтік аз қамтылған топтарға берілсе, 2013 жылы 29 пәтер берілді. Енді биылғы жылда сол 6 үйді пайдалануға береміз жаңа жылға дейін, 6 үйді. Сол 24 квартира, онда пропорционалды жаңдай бөліп береміз. Жылда үйлер салынып тұр жалпы. Енді болашақта да сол 2020 жылға дайын бағдарламада сол жылда кезегімен үйлер алады. Қазір 500-дің үстінде адам кезекте тұр үйдің әр сала бойынша. Жалпы кезектігімен алады, енді ол тәртіп сақталған кезектігі бәрі. Ақбұлақ бағдарламасы аясында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы село үшін суландыру мәселесі оңтайлы шешіліп жатыр ма? Енді аудандағы 11 елді мекеннің қазіргі таңда Ақжігіт, Тәжен, Сыңғырлау елді мекендер ауыз су бағдарламасы бойынша сумен толық қамтылды. Яғни әрбір үйге водопроводтар тартылып, су құбырлары тартылып, үйлерге жеткізілді. Енді биылдан бастап осы Бейнеу селосында үлкен елді мекен 5 этаптан тұратын осы су құбыр жұмыстары селошылық басталды. Бірінші, екінші кезеңдері. Сонымен қатар суды тазалап беретін имарат пайдалануға беріледі келешілі амашылық болса. Сонымен біз 2015-2016 жылдары біз Бейнеу селосын түгел сумен қамтып боламыз. Басқа елді мекендер Сарға, Боранқұлда да келешілі арғы жылда 2017 жылға дейін бәрі де жоспарда тұр. Бәрі де осы Ақбұлақ бағдарламасы бойынша
мәселелер өз шешім табады. Бейнеу қазіргі таңда донор аудандардың қатарында, яғни тірек аудандардың алдыңғы шебінде болып саналады. Болашақта бейнеуді қалай елестете аласыз? Ауданның болашағы үлкен. Жалпы өндіріс дамиды бізде. Бізде мынау шағырлы ашылса газ мәселесі. Бізде жалпы мынау жақында өзінің қоғамдық таңдауын өткізіп кетті. Ғылыми Қазмұнайгаздың ғылыми зерттеу институты. Жалпы 2015-2018 жылға дейін Бейнеу ауданы тұсындағы Каспий теңізі жағалауы үлкен зерттеледі. Мұнай мен газ саласы, газды іздеу жұмыстары бойынша зерттеледі. Сосын 2018-ден бастап сол зерттеудің нәтижесі бойынша біз үлкен жалпы болашағы бар заводтар салынады мұнай газ бойынша деп есептеп отырмыз. Жалпы көп мұнай қоры бар деп есептеліп отырмыз осы біздің Бейнеу ауданының территориясында. Сонда біздің уже өндірісі артады, ол кезде халықтың саны да артады, болашағы үлкен деп есептеймін Бейнеу ауданын. Енді болашақта біздің кәсіпкерлер жалпы көп нәрсені жасағысы келеді. Бізде осы жастар демалатын орындар, ойын сауық орталықтары салу жалпы жоспарда, кәсіпкерлердің жоспарларында бар. Біз оны қолдап отырмыз әкімдік тарапынан, жер беру жағынан соны қолдаймыз біз. Немесе кредит алып беру жағынан қолдап отырмыз. Болашақта жалпы салынады. Бейнеу жалпы қаладан кем болмайды деп есептеймін өзім. Сыңғырлау селосына оралсақ, мұнда мемлекеттік бағдарламалар кезең-кезеңімен жүзеге асырылып келеді. Солардың бірі 2011-2020 жылдарға арналған Ақбұлақ бағдарламасы. Бағдарлама аясында мол мүмкіндікке ие болған арнаулы мекеме ауыл тұрғындарын күніне 1500 текше метр ауыз сумен қамтамасыз етіп отыр. Айгерім Ғайыппаеваның отбасы ауыз суды ай сайын көлік жалдап құдыққа құйғызып отыратын. Ақысы да жоғары. Әсіресе қыс мезгілінде тіршілік көзін шелектеп тасудың өзі мұңға айналған еді. Енді міне мөлдір тұнық су үйге келіп тұр. Осы ауылымызға Сыңғырлау ауылына су келіп жатыр. Бір жылдай болып, бір жылдан да астығы болады. Енді үйде үлкен кісілер бар, үлкен әжеміз, атамыз бар, ата-енеміз. Соларға барлығына өте жақсы болды бұл су келгені. Бәріміз де қуаныштымыз. Уақытында келіп тұр солар. Таза су. Ауылда ауыз сумен қамтамасыз етуге республика қазынасынан 80 миллион теңге қаржы бөлінген. Нәтижесінде Сыңғырлаудағы 94 үйдің барлығы сапалы ауыз сумен қамтамасыз етілді. Су бағасы да қолжетімді. Тұрғындар бір куб метріне 82 теңге 35 тиын төлейді. Автоматтандырылған орталық көпшіліктің керегіне жарап отыр. Жауапты мекеме село ішіне 10366 метр су құбырын жүргізген. Бұл ауылдағы барлық тұрғын үйді тіршілік көзімен қамтамасыз етуге жеткілікті дейді мамандар. Демек, ауылда ауыз су мәселесі толығымен шешілген. Әсел Тұмашқызы, Сағындық Нарықов, Беркінбай Қарабаев, өңір жаңалықтары. Сыңғырлау селосында сахна сәніне айналған аналар ансамблі бар. Ауылдағы бірде-бір мерекелік шара осы аналар саз ансамблінің қатысуынсыз өтпейді. Өнер ұжымы қазір ауданға тұтастай танымал. Ансамбльдің құрылуына мұрындық болған Әлия Әбділлаева болатын. Алғашында ауылдағы жестаңдай аналардан құралған топ құру жоспарланыпты. Алайда оның бұл пікірі үлкен қолдауға ие болады. Осылайша 2006 жылдың 90-сында аналар саз ансамблі дүниеге келген. Халықтың осы тұрғылықты жердің ішіндегі осындай аналардың, өнерлі аналардың халыққа көрсету мақсатында. Осындай ақжаулықты аналарымызды көргенде жастардың да өнерге деген құлшынысы артады деген ойдамыз. Бұдан біздің кейінгі де ілек жаңа буын пайда болады деген сенімдемін. Ансамбльдегі 10 өнерпаз дәстүрлі әндермен қатар түрлі халықтың композицияларын орындайды. Қоржындағы қырғанды қазақтың қара домбырасымен және баян аспабының сүйемелдеуімен нақышына келтіріп орындайды.
Санаулы жылда ансамбльдің қалын көрермені қалыптасты. Көрерменнің көзайымын айналған ансамбль бұл халықты қатағын алды. Ал бұған дейін Маңғыстау жылдыздар фестивалінің силуық клуб сайыстарының жүлдегерлері. Әсел Тұмашқызы, Жұмазия Оразай, Сағындық Нарықов, Беркінбай Қарабаев, өңір жаңалықтары. Қазақстан Ақтау телеарнасы тұрақты көрермендерінің бірі Сыңғырлау селосында тұрады. 80-ді алқымдаған Күләш Түйішуева төл арнаның барлық бағдарламаларын үзбей қарайды екен. Төл туындыларыңыз қашанда көңілімізден шығады дейді көрермен. Әсіресе қария салт дәстүрлерімізді дәріптейтін хабарларды үзбей көреді екен. Сондай-ақ ашығын айтайық, керемет келін орта толсын хабарларының бірде-бір шығарылымын жібермейтіндігін айтады. Ал күн сайын жаңалықтар топтамасы асыға күтеді. Өйткені тілшілер аймақтың тыныс-тіршілігімен таныстырып қана қоймай, түйіні тарқатылмаған өзекті мәселелерді де көтереді дейді Кейуана. Қазақстан Ақтау телеарнасының тұрақты көрермендеріміз, семьямызбен көріп отырамыз, жаңалықтарды көреміз, елбасының жолдауында көрдік бірігіп отырып. Сосын мына Маңғыстаудың жақсы жерлерін көрсетеді, оларды да қараймыз, жалпы көрерменіміз жаңалықтарын қарап отырамыз мезгіл-мезгіл уақытында. Программасы келіндер сынып алып атады, жаңағы мына балалардың жарыстарын көрсетеді деп өйттің, балам қатынасты болтыр соған. Соларды қарап отырамыз. Көріміз тұрады, неге тұрмасын? Тұрады, өзіміздің арна болғасын, өзіміздің жаңағы неміз ғой көрсететін. Қараймыз, көреміз, көңіліміз тұрады, жақсы. Бүгінгі айтарымыз осы, Қазақстан Ақтау қосулы болсын, ал қазір Сыңғырлау ауылының бүгінгі келметін тамашалай аласыздар.